Сәлем балақайлар. Бұл қандай мектеп? Дұрыс айтасыңдар. Мәрмәр мектебі. Таңдамаша бағдарламасы. Таныстыра кетейік. Бүгінгі жүргізушілер Гайпаев Ринат Және Зере Жорахан. Сіздермен бірге таң тамаша бағдарламасы. Біз бастаймыз! Біз әрбір балаға өте қызықты нәрселерді айтамыз. Таң қалдыратын ақпарат айтамыз. Ринат, бүгін балаларға қандай қызық ақпарат айтсақ болады? Мен таптым. Білесің бе, бүгін мен мәрмәр мектебіне келе жатқанда бар ғой, жолда қатты қорықтым. Қорққан несі, сен ұл емессің бе? Жоқ, ұл болғанда бар ғой, алдынан мынандай еді атып шықпай ма? Ал сен білесің бе, біз жануарлардан қорқамыз ғой, ал олар бізден вообще қатты қорқады екен. Бірақ, Зере, мен негізі иттен қорқпаймын. Бірақ ана ит настроениесі болмады ма? Қарны ашып тұрды ғой деймін. Шегімай қатырасың, Ринат. Онда бұлай істейік. Бүгін әлемдегі ең қорқақ жануарлар туралы әңгіме болсын. Ең қорқақ жаратылыс. Мынау күштеген. Кеттік онда. Сіздермен бірге таң тамаша бағдарламасы. Біз бастаймыз! Білесіңдер ме, достар, негізі қорқынышты жануарлар өте көп. Мысалы, Ринат иттен қорқады. Иттен де, киттен де қорқпайды. Ал сен же неден қорқасың? Күлесің? Күлмеймін, айтшы. Күлесің ғой? Күлмеймін, өте бер. Күлесің? Күлмеймін, айтшы, мен күлмеймін. Тышқаннан қорқамын. Ринат, күлмеймін дедің ғой? Мысалы, жылан, өрмекші, тіпті кішкентай араның өзінен қорқамыз. Ал тышқан шынында қорқынышты ғой, Я қорқынышты дедім ғой. Ең қызығы, достар, олар бізден қатты қорқады. Мысалы, жылан жермен ирелендеп келе жатса, кішкентай бала түгілі үлкен адамның өзі де қорқады. Одан бүкіл планета қорқады. Сондықтан ғой, үйдің маңайынан жылан көрсек, таптап өлтіріп тастаймыз. Осы сендер ұлдар өлтіруге дайын тұрады екенсіңдер. Бұл дұрыс емес. Сен түк білмейсің. Нені білмейді екен? Ең қызығы, достар, жыландардың 15% ғана ұлы. Ал қалғандары ұлы емес. Сонда да адамдар жыландардан қорқады. Мұғалім, сонда шақпайтын жыландар бола ма? Я, болады. Керісінше, жыландар әлемдегі ең қорқақ жаратылыс. Олар адамдарды көрсе, қорқып жылайды екен. Адам көрсе, өлген жылан құсап өтір жатып қалады деген рас екен ғой, Ең күлкілісі, достар, адамдар жыландардан қорқады, ал жыландар адамдардан қорқады. Бірақ ғасырлар бойы бірге өмір сүріп келе жатыр. Ал достар, сіздер жыландардан қорқасыздар ма? Комментарийға жазып кетіңіздер. Зере, менше жыландардан қорқып жүрсем, жыландар менен қорқады деші. Тағы бір мысал. Екі құйрықтар бар емес пе? Криса дейміз. Жиіркенішті көрінеді ғой? Я, жиіркенішті. Адамның денесі түршігеді. Крисалардан қыздар қатты қорқады. Қорқасың ғой, Я, қорқамын. Киноларда, подвалдарда жүреді ғой жыбырлап. Өте қорқыныш, солай емес пе? Бірақ адамдар крисалардан бекерден бекер қорқады. Ой, адамдар тұрмақ, мысықтың өзі крисадан қорқады ғой. Егер құйрықтар жыланнан кейінгі ең қорқақ жаратылыс. Егер құйрықтардың қорқақтығы сонша, адаммен бетпе-бет кездесіп қалса, кейбіреулері өтірік қалып қалады екен. Нағыз актер екен ғой. Керемет екен, Аралар, Ринат, олар туралы не білесің? Мен білем сен қорқады екенді. Қорқасың ғой, мен арадан қорқам, мойындайды. Бірнеше рет жабып алған еді.
үлкендер араларын шаққанын ең көп санайды екен, ал балалар олардан қатты қорқады. Иә, әрине, араны шаққаннан өліп қалмайсың. Бірақ шаққан кезде қатты ауырады ғой. Достар, сендер де ара шақып көрді ме? Ара шаққанда жыладыңдар ма? Жылаған болсаңдар, комментарийға жаза кетіңдер. Аралар адамдардан қатты қорқады. Бағынады, бал береді. Солай емес пе, достар? Ой, қайдағы? Қорыққан нес? Ашуланып алсаң, талап тастайды ғой. Міне балалар, бұл жай адам бойындағы үрей. Сондықтан жылан, ара, егеу құйрықтарды көрсеңіздер, қорықпаңыздар. Себебі олар ол кезде бізден қорқып бара жатады. Міне, бүгінге дайындаған мәліметіміз осы. Келесі жүздескенше сау!